Ассалямуғалейкум, бауырлар. Біліп жүремінгі жазылыңыздар, біліп жүремінгі жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Достарыңды белгіле деп жатады. Достарын белгілеу үшін сол комментарий, написать комментарий деп тұрады сіздерде, сосын написать комментарийді міне. Я, сіздер жана неңіз таңдайсыз клавиатурында банағыда. Собачкаға жерде міне осындайларды таңдайсыздар. Және собачка дегенді басасыздар. Кешіріңіздер, собачка қазір. Я, ана Mail.ru сияқты ғой. Міне, осыны басасыздар. Бұны собачка дейді. Сосын өз досыңызды таңдайсыздар. Міне менікі. Так. О, осыны таңдаймын. Обликовать деймін. Қосымша тағы сөз қосуға. Бұл постта. Стористе қазір көрсетемін. Тағы да бірнеше адамдарды отмечать етуге болады. Қазір ағылшынша бір әріп жазсаңыз болды. Яғни сізге кім жазылды, солар шығады. Және сіз кімге жазылдыңыз, солар бірінші шығады. Я Instagram біледі. Тағы да сөйтіп кете береді. Я осы бірнеше адам сөйтіп кезде отмечать ете беруге болады. Бұл постта. Және стористі отмечать ету үшін. Мысал ретінде бір сурет алдым, сторисқа қалай кіреді, оның бәрі керек емес, қалай сурет салады деген. Так, бір сурет алдым мен осы жерде өзімнің галереямды. Осы жерге басам, сторисқа кіріп, оны айтпай қояйын қалай кіреді деген. Так, опоминание деген бар. Бұл жерде менің кез келген адам емес. Сізге кім жазылды, сіз оған кім жазылдыңыз, сол бірінші тұрады Instagram. Бірақ кейде Instagram-да қателесіп кетеді. Кино симка мен білмеймін. Сондықтан осы. Үстіне бассаңыз, сіз неше түрлі болады. Үш неше түрлі деген үш түрлі. Ол қосымша эффекттер қосуға болады. GIF деген сияқтылы. Болды. Ваша история бәрі көре алатын құлдырға болады. Ваша 24 сағаттан кейін өшіп қалады. Қосымша жазуға болады. Апрос, сағат деген сияқты. Оларға тоқталмаймыз. Оларға бөлек видеомен тоқталамыз. Сонымен сіздер білесіздер, постта қалай отмечать ету керек. Және стористе қалай адамды упоминать ету керек екенін. Құрметті менің сүйекті көрерменім. Өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін мен Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын. Сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын. Мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.